Астанада тәуелсіздік сарайында Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер басшылары кеңесінің отырысында алдағы кезеңдегі ұйымға төрағалық ету ресми түрде Қытай Халық Республикасына өтті. Ұйымның бас хатшысы Джан Мин ұйымға мүше мемлекеттер басшылары кеңесінің отырысында Қазақстанға жемісті жұмысы үшін алғыс айтты. Осынау тарихи оқиғаға қатысты Түркістан облыстық ақсақалдар алқасының төрағасы Жарылқасын Әзіретбергенов өз пікірін білдірген болатын. Бұл біздің мемлекет үшін ғана емес, бүкіл дүние жүзі үшін үлкен маңызды мәселе болып тұр. Себебі Шанхай ынтымақтастық ұйымына саммитіне қатысатын мемлекеттердің халқының саны қазір 3 миллиардтан асты. Дүние жүзінің халқының 40%-тен астамы осы Шанхай ынтымақтастық ұйымының қарамағында жұмыс істейді. Бүгін Қазақстан Республикасының президенті Шанхай ынтымақтастық ұйымының басшысы есебінде баяндама жасады. Қытай Халық Республикасы, Иран Халық Республикасының басшылары өте үлкен мән беріп, Қазақстанның саммитке жасаған басшылығына рахмет айтты. Және оның келешекте үлкен мәнге ие болатынын атап көрсетті.